Dying Bulls, last names. Qazaq əngmeleri. Жазушы Баққожа Мұқаевтың «Жалғыз жаяу» романынан үзінді. Осы нәлетке әйтеуір жүрек жыламай қойды. Өзіне зәредей қиянаты. Бірау жаман сөз болмаса да... Бұл дауыз иесі кім деп ойлайсыздар? Көпшілікке үнімен таныз, Қазақ радиосында 50 жылға жуық қызмет атқарып келе жатқан Аманжан Еңсебаев бағдарламаның бүгінгі кейіпкері. Өзіне жуалағандай жымиятта тұрады. Өзінің бірте-бірте қарақұра топтан алыстап, жеке қалып бара жатқан ұқса да бәлендей мазасызданбады. Бірнеше жылдан бері тұманы сейілмей қойған қалың ойдың орманынан әлі де шыға алмай жүр. Әй, сонда соңын ерген топтың тізгінін тартып алмақ болып, бұның шанталасқандағы мақсаты не? Қолына қамшы беріп, арқасынан қағып қолпаштаса, еліріп кететін жігіттерді момын елге айдап салып, айызы қанып жатпақ болған ба? Апырай, бұл тышқан екеш тышқанға да залалы жоқ момын қазақты неге жек көре? Жүздеген жылдар бойы өзгенің айдауымен жүріп, байлауына көніп, бағдарынан адасқан, бас жұлғын өнер қылған елдің күшінің алдына шығып, төс қаққан жері бар ма? Өзгеге қылдай қиянат жоқ халыққа, кектенуге не жорық сонда? Мұның өрісін таптап, малын барымталаған жері бар ма? Сәлеметсіз бе, аға? Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз. Денсаулығыңыз қалай? Аман, аман. Жоғары шығыңыз. Сұхбатымызды бастасақ. Аға, енді үніңізбен халыққа танылып, талай жаңағы тәлімді әңгімелерді халықтың жаңа құлағына жеткізген осы Қара Шаңырақ Қазақ радиосына қалай келдіңіз әңгімені әрден бастасақ? Енді сұрағыңызға көп рахмет. Әркімнің өткенге күлсе, жүріп өткен жолы бір кейде өзіне ыстық көрінеді. Менен мақтанғаным емес, шынында да солай. Осы Қазақ радиосына ең алғаш аттап кіргеніме жарты ғасырдай болыпты, міне 47 жылдан асып барады осында келгеніме. Армиядан кейін осындағы Алматыда ауыр машина жасау завод деген болған, АЗТМ деген. Сонда 12-ші цехта, шойын құю цехында, шойын құюшы болып істеп жүрген кезімде радиоға конкурс жарияланды 72 жылы декабрьде. Сол конкурсқа қатысып, енді дәм шығар Қазақ радиосына. Сол конкурстан өттім да, дикторлық конкурстан осы радиоға келдім. Содан бері міне қарап отырсақ. Сонда мамандығыңыз қай салада? Мамандық дейтін ол уақытта мен әлі жоғары оқу орнына түскен жоқ. Армиядан кейін жаңа айтып отырған заводта жұмыс істеп жүргенім қарапайым ғана жұмысшы. Оның алдында қапалда оқығам. Армияға дейін мына Талдықорғанның ар жағында қапал деген бұрын аудан орталығы болған. Сол жерде ауыл шаруашылығына мал санитарын дайындайтын бөлім бар. СПТУ 4 дейді. Сол жерде мал санитар мамандығына оқыдым. Әкем Ұлы Отан соғысының майдангері еді. Енді бала кезден ауылды өстік ауылда. Малдың арасында қарапайым тірлік кештік. Сонда әкем айтатын ғой. Менің балам мектеп бітіргеннен кейін ешқайда бармайды. Жоғары оқу орнына заветке сырттай түседі. Соның кейін ауылда зоотехник болады, не веттехник болады.
енді ол уақыттағы мамандықтың сұранысқа ие мамандық. Ең төресі сантехник болатын. Енді Қазақстан ол кезде мал шаруашылығы болды ғой. Біздің колхоздың өзінде ғана Карл Маркс колхозында 46 мың қой болған. Сонау 60-70 жылдарда. Бір колхоздың өзінде ғана есептеп көріңіз. Аудандағы қанша колхоз бар, совхоз бар. Оның әрқайсында 40 мың, 50 мыңнан қой болғанда есептеп көріңіз қанша мал. Соның бәрін мал шаруашылығына қажетті. Веттехник, зоотехник, санитар, солармен қамтамасыз ету керек болатын. Бұл сіздің әкеңіздің нұсқауы ма еді, әлде сіздің бала арманыңыз ба еді? Енді бала кезде арман көп қой. Кім болғың келмейді? Ұшқышта болғың келеді, әскери адамда болғың келеді, әнші де болғың келеді, актер де болғың келеді. Көбінесе үйдегі баланың кішісі болғаннан кейін, ұлдың кенжесі, әкемнің өзі бір аяғы жоқ. Кішкентай күнімізден сарамызға соны құйып өсірді. Менің балам өскенде мені бағат, мені қағат, шешесін екеуміз асырайды деп. Сол міндерге әбден ұялап қалған, біз ауылдан ұзамауымыз керек. Енді болашақты кім болжай білген? Мен Қазақ радиосына кейін диктор болып келемін, конкурсқа қатысам, өшірде ұлағат жандардың жанында бірге жүрем, солардың тәрбиесін көрем деп мүлдем ойлағам жоқ. Өмірдің берген бұл сізге бір тосын сый секілді, иә? Алланың сыйы, Алланың сыйы. Маңдайыма менің солай жазылған шығар, оған ризамын. Тәуба, осы даусыңыз сізде бала күнінен бар ма еді? Жоқ әлде бұл қойылды ма, жұмыс жасалды ма бұл дауыспен? Біртіндеп келеді. Мен жас кездегі жүріс тұрысың сияқты, мінез құлқың сияқты адамның дауысы қалыптасады. Соның күнделікті өзің әдеби хабарларда болмаса, енді соң хабарды оқисың, оның ішінде жаңалықтар да бар, оның ішінде әдеби хабарда, оның ішінде ауыл шаруашылық хабарда. Диктор соның бәріне төселу керек. Дауысты құбылтып отырасың. Ауыл шаруашылығында сен қатып қалған жаңалықпен оқымайсың. Болмаса әдеби кейіпкерді салып отырып, күтіп отырады мұн жерде. Балалар хабарын жасайтын редактор сізді мұнан шыққаннан кейін жүгіріп сондалып кетеді. Ән жерге барғанда сіз басқа адам болуыңыз керек. Мен ол жерде жаңағы тақырып мұн жерде қалды. Шыққан кезде ана тақырып қарайсында, мынаның кейіпкері басқа екен ғой. Ол жерде халыққа жеткізу үшін өзінің интонациясы бар, иә? Баламен балаша тілдесуге, балаға үлкен аға ретінде жеткізуге. Әңгіме не? Не туралы, не жайында? Журналист не айтайын деп отыр? Соның ойын дөп басып, соны жүрекке түсіріп, іштей кейіпкермен баланың арасындағы бір шалғау құралы диктор ғой. Бірақ кейіпкердің өзін айналып кету керек. Диктордың бір мамандықтың дауыстың құбылтуында, соның кейін образға кірудегі ең бір ерекшеліктер осы. Енді Қазақ радиосына келдіңіз. Одан кейін осы дикторлықтың сабағын кімнен алдыңыз? Қалай басталды? Оқыдыңыз ба одан кейін? Оқуға түстіңіз ба? На арнайы дикторлар дайындайтын оқу орындары жоқ. Ол жалғыз Қазақстанда емес, бүкіл әлемде солай, шетелде білмеймін. КСРО көлемінде, мәселен, арнайы дикторларды оқыту деген мамандық жоқ. Ал дикторлық курсты кезінде өткізетін. Ол Москвада. Ал Москваға барғанда мен 84-ші жылы Мәскеуде болдым. Мәскеудің бүкіл одаққа танымал. Сонау соғыс кезіндегі, Ұлы Отан соғыс кезінде бүкіл халықты тік тұрғызып, өздеріне бас игізген. Небір майталман дикторлар. Левитанның өзін көрдім, сабақ берді. Левитан деген шыны шақтай ғана сапсары кісі. Дауыс. Ал табиғат Алла берген дауыс деген іштен күркіреп шығып тұр. Қарап отырып сүйсінесің. Әңгімелеп отырғанда жай ғана сөйлегеннің өзіне таң қаласың. Біздің әнуар ақыда сол болады. Енді
Әнуарбек ағаның, сіздің ұстазыңыз екенін білеміз, е, бірге қасында жүрген талай нәрсені үйренген екеніңізді білеміз. Енді ол кісі біз үшін, жалпы қазақ үшін, жау өзіңіз айтпақшы, қазақтың левитаны. Ал сіз үшін кім? Бірінші, Әнуарға мен үшін ұстаз. Екінші, өзінен кейінгілерге үлгі өнігі болған. Ереше қасиетімен жағыз маған емес, өзінен кейінгі оқсаймын деген, тәлім тәрбе аламын деген, әнекеңнен үлгі өнігі көрсем деген, ол қыздардың бәріне ұмытылмастай үлкен тұлға болды. Оғысының қарапайымдылық солдай. Мен 18-19 жыл жанында жүргенімде, мен Байжанбаевпын деп, біреуге бір дауысын көтергенін, не кеуде керген, болмаса астамшылық сөйліп, біреудің алдында өзінің Байжанбаев екен бұлдағанын, ай, байқамадым да, көрмедім де. Оғысы не ғұрлым кіші болу атырсатын, не ғұрлым қарапайым болу атырсатын, сол қасиетімен елдің жадында қалды. Үлкен менде, кіші менде, қай жерде кезіксін, кеуде керген көргім жоқ. Бұл осының маған аға ретінде, үлкен өнердегі тұлға ретінде, қазақтың Байжанбаев ретінде көрсеткен тәрбиесі, өнегесі. Соны көрдік, өз көзімізбен ішке түйдік, соның жақсын ғана алуға тырыстық. Жаманшылығын көргім жоқ. Енді қарапайымдылық ол ұлы қасиет дейді ғой. Егер де дәл қазір Әнуарбек аға кіріп келсе, ол кісімен не туралы сөйлесетін едіңіз? Кейде өкініштегі ағаның жанында жүргенде, аға мына жері қалай болады? Сіз қалай келдіңіз? Радиоға келген жылдарыңызда жандарыңызда кімдер болып еді? Оны өз айтпайды, өзің жандағы үлкен апайларымыз. Мысалы, радионың тұңғыш пионер диктор Мина Сейітова деген апамыз болды. Жаңа қарапайымдылық дегеннен шығады. Енді айырмашылық көп емес жастарының. Сонда, мәке, жеңгей, мен әнекең айтатын. Сіз одан басқыштың айтпайды. Сонда көбінесе мен апай айтатын. Осы Әнуар деп сөйтеді. Әнеш дейді, еркелетіп. Әнеш келген кезде 43 жылы соғыстан жараланып келді, сап-сары ғана жұқалтан келген жігіт еді деп сөйтеді. Бірақ Құдай берген дауыс бар ғой. Келді дағы жанымда отырғанды денемді дәреткізді дейді. Сөйтсем сол кезде мына бұрынғы главпоштам деген бар, Абылай ханның бойында сол бұрынғы радио бопты. Соғыс жылдарында мен апай сөйірде қона жатып, күндіз түні Шәкен Айманов диктор болған, оны білесіздер ме білмеймін. Шәкен Айманов екеуі сөйірде хабар жүргізеді екен. Қона жатып, информ бюроның жаңалықтарын оқиды. Соны бір күні Шәкен аға бір шаруалармен жұмысқа кеш кетін боп, Әнуар аға өтініш жасайды ғой. Әнеке, мен үшін мына жаңалықтарды оқып жіберші деп. Сонда Шәкен ағаның орнында эфирге шығып жаңалықтарды оқиды Байжанбаев. Соны сыртта жүрген Шәкен аға тыңдап қалады. Тыңдайды дағы, өзінің оқитынмен Әнуар ағаны өзімен салыстырады ғой, арасы жер мен көктей. Сонда Әймановтың кішіпейілдігі қандай? Келгенде Әнуар саған бір өтініш, бұдан кейін жаңалықтардың бәрін сен оқышы, мен оқымай қояйын деп айтты дейді. Міне ұлылық. Өнерді бағалау, бұл кішіпейілділік, бір-біріне мінез көрсетпеу, мен Шәкен Айманыппын деп кеуде кермеу, әнекеңнің тума талант екен Шәкен аға сол жаңалықтардан таниды. Қалай бұндай дүниеге бас имейсің? Естіп жүріп, соны ар жағымызға түйіп қойдық. Бұл көз жоқ болса дағы әнекеңнің Шәкен ағаның кейінгілерге айта жүретіндей үлгісі болып қалды.
Сіздерші, сіздер не үйрендіңіздер? Сол қарапайымдылық, сол кішіпейілділік, жаңағы мұқтылықты мойындау, талантты мойындау деген нәрсе сіздердің орталарыңызда қалыптасты ма? Қалыптасты, қалыптасты. Ол 70-ші жылдар, айналайын біздегі бір, менің түсінігімде бір алтын ғасыр болды. Біз соғыстан кейінгі 50-ші жылдардың түлектеріміз ғой. 60-ші жылдың аяғында мектеп бітірдік. 70-ші жылдар бір қазақ мәдениетінің, қазақ әдебиетінің, қазақ өнерінің, әсіресе ән өнерінің, музыка өнерінің ең бір шарықтау шегі болды. Нағыз құлпырған, аспандаған тұсы. Соның ішінде ауыл жерденді қазір ондай жоқ. Олысты біздің ауылдың ортасында мынандай үлкен бағананың басында редуктор тұратын. Бүкіл ауылда бірақ сол редуктор тән ертеңінен кешке дейін сөйлеп тұрады. Жаңалықта соның ішінде, ән күйіңде соның ішінде, әдеби хабарыңда соның ішінде, ауыл шаруашылығында соның ішінде, ертеңінен қара кешке дейін әнекең шығады, Байжанбаев, Мырзабек Қуатбеков шығады, Қатира Әзімбаева шығады, мен апай шығады, төгілдіртіп Шәмшағаның әндері шығады. Сонда радионың түбінде отырып, Шәмшағаның әндерін радиодан жаттайтынбыз. Әбілқайыр атаның әлі есімде деген әнін мысалы. Тамылжытып орындағанда, болмаса ұстазым, радионың түбінен кете алмайтынбыз. Сол ұстазым әні Жамал Омарованың орындауында ең алғаш әуе толқынына шықты. Одан бері есептеп көріңіз. Соны 60-шы жыл. Қазір, не, 21-ші ғасыр. 60 жылдан астам уақыт өтті. Әлі күнге дейін мектеп бітіргендер ұстазым әнін шырқайды. Осыдан 50-60 жыл бұрын мектеп бітіргендер ұстазым десе, баяғы ұстаздар көз алдымызға келеді. Бұл әннің өміршеңдігі ғой. Бұл Әбілқайыр атаның, Шәмші ағаның, Әсет Бейсеуовтің, Нұрғиса Тілендиевтің, Мыңжасар Маңғытаевтың артына қалдырған өшпес, өлмес мұрасы. Біз соның әр сөзінен, музыканың әр иірімінен, сол сөздердің әуе толқынына шыққанда берген сұхбатынан, енді телевизор жоқ ол кезде, радиодан естейміз. Соның бәрінен үлгі өнеге алуға тырыстық. Көрмей-ақ, білмей-ақ, сырттай өзімізге меншіктеніп өстік. О, Шәмші ағадай болсақ, соғыстың кейіпкеріндей болсақ деп. Бұл балалық қиял. Өзімізге қазір ертегі сияқты болып естіледі. Аға, енді даусыңыздың, үніңіздің керемет екенін білеміз, радиодан талай жыл естідік. Әнге қалайсыз? Ән айтасыз ба? Әнші емесім, бірақ әу демейтін қазақ жоқ қой. Енді өзіміздің ортамызда, құрды замандастарымыздың, осында Алматыда әлінгейін жұп жазбай араласып кележетқан бірінші сыныптан бастап, бірінші кластан бастап оқыған қазір 70-ге келдік. Телефон звондағанда біріміз, ай қыздар қалайсыңдар дейміз. Сол кемпірлер қыздай көрінеді өзімізге. Дастархан басында отырғанда Құдайға шүкір, аттың басын өзімізше қоя береміз жаман дауысымызбен. Сол өткен күндердің әнін айтамыз, көбінесе Шәмші ағаның әндерін айтамыз. Ішінде сағыныш көп. Ішінде өткен күндерге деген естелік көп. Сол әнмен біздің тағдырымыз байланып қалған сияқты. Сол әннің ішінде біз өзіміз қоса жүргендей боламыз. Сол ән өзімізге арналғандай жан. Балауса қыз едің бір күнде, жашың ақ бантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Керемет аға, әнге де жақсы даусыңыз. Енді қазіргі кезде радио журналистеріне, тележурналистеріне көңіліңіз тола ма?
енді көңілім толмайды деп айтқаным тым күпірлік болар. Бірақ іштей кейде әт деген ай бар. Бар. Өйткені деген емес. Арнайы айттым ғой, дикторларды оқыту орны жоқ. Бұл соның олқылығы деп ойлайсыз ба? Қазіргі мысал жастардың сингармонизм заңдылығын сақтамай жататыны. Бұл енді тек жастарғаны байланысты емес, жастарды үйтіп кінәлай беруге болмайды. Бұл біздің де кінәміз шығар. Бұл бізде қалыптасқан жүйенің олқылығы, қоғамның олқылығы. Өйткені тәуелсіздік жылдарынан бері, тәуелсіздік алғаннан бері біз аттың басын қоя бердік. Бәріміз еркімізге кеткен сияқтымыз. Тым еркіндік, менімше, баланы мәселен бетімен қоя берсең, есірік кетеді. Балаң есірік кететіні белгілі. Отбасындағы өзің күнде көріп жүрген балаң, әй деп бетін қайырып отырмасаң, бетімен кетеді. Қоғамда сол. Адамды тәрбиелейтін біздің қоғам, біздің үкімет. Сонымен арнайы министрлік бар. Тілді, мәдениетті, әдебиетті бір арнаға салып отыратын, бұрып отыратын, саясатта болсын, күнделікті өмірде болсын. Біз тілдегі көп қазақтың баяғы, байырғы байлығынан ажырап қалдық. Тілдік сөйлеу мәнерімізден айырылып қалдық. 90 жылдары жаңалық оққанда бізге жылдамдатып тезірек оқыңдар деген шығарды. Сонымен келісіп едім. Басында таңғалдық. Неге? Қазақтың өзі ежелден байтақ даласындай мінезді екен. Сөзді байыппен айтады. Байыппен сөйлейді. Түсінікті, тыңдаушы сенің айтқан әңгімеге құлақ түретіндей, ал быды-быды-быды сөйлегеннен не өзің ұқпайсың, не тыңдаушы ұқпайды, сонда не болды. Осының зардабы, мына жылдам оқу, сөйін арнай бағыт-бағдардың жоғы, осының бәрі айналып келгенде тілге көп зиян тигізді. Сингармонизм жаңағы, сақталмау, үндестік заңының сақталмауы. Антоним, синоним. Кезінде мен сырттай бітірдім. Қазақ педагогикалық институт, қазіргі Абай атындағы университет, соның қазақ тілі мен әдебиетін тіл мамандығы бойынша бітірдім. Жұмыс деп жүріп, ол кезде сырттай, қазір енді дистанционный деген шығыпты ғой. Енді аты өзгергенмен зат сол қалады. Ол да бір сырттай оқу ғой. Иә. Сырттай оқыту қазір жоқ. Құдайға шүкір. Мұқтар Мағауиннен білім алдық. Ол кісі дәріс оқыды. Нығмет Ғабдуллин ағамыз дәріс оқыды. Серік Мақпыров деген атақты тіл маманы бізге дәріс берді. Тыңдадық, оқыдық. Әр қайсының осы тілге жанашырлығы сондай. Қай сөзді қандай мағынада жеткізу керек, айту керек. Ай бала, сен диктерсің ғой, саған керек деп бүйтетін. Шығып тұрып көрсетіп оқытады. Бүйткенде өзіңе айтып тұратын білесің, соны ар жағымызға түйіп қалдық. Сол керек болды. Сонан кейін жұмысқа келгенде мен қайта-қайта айналып соға беретінім, әнекеңді Байжанбаевты үлгі қылып, босының ерекше қасиеті ондай арнайы оқу орнын бітірген жоқ. Тума табиғаттың туғызған таланты. Табиғаттың берген өзіне сыйы. Оғы соққанда әсіресе мен әдеби хабарларды. Есіктің сыртында тыңдап тұратынбыз. Өйткені Мәмбет Сержан деген ағамыз болды. Марқұм жатқан жері жайлы болсын. Ерекше кетті. Ерекше тәрбиеге де. Қолынан қаламын түспесін дейтін. Диктордың бірінші міндеті қолында қаламы, микрофон алдында хабарды оқудан бұрын 15 минут бұрын дайын отыру керек дейді.
Сонын кезі словар «Ударение» деген. Мана да арнай кітап болды Москвадан, бізге жіберетін. Сонда бүкіл дүні жүзіндегі жер аттары, су аттары, адам аттары түгел жазылады. Түрті болады. Қайты оқытық па? Естен керекті бейтет. Уже бірден білді көлін білесің. Оғыс айтпайды. Не қате жібердің, мұна жерім дұрыс оқымадың деп айтпайды. Ал кеп шанталасасың. Қай жерінен қателік жібердің? Ойбай, қай жерінен кетіп қалды. Таңертеңнен бергі оққан хабарыңды астан кестен жүгіріп барып түгел ақтарасың ғой. Бір мезет тағы да келеді де есіктен бүйтеді. Таптың ба дегендей. Соны төмен қарап, аға болмай жатыр дейміз ғой. Дейді кетіп қалады. Міне, сол қабақпен ақ сіздер сол қас қабағымен ақ ұрыспайды. Ал ұрыспаған өзі ұрысқанда жасаушы еді. Сөйтіп үндемегеннің өзінде өзі жерге кіргізгенде жасайтын. Ана өз қатеңді өзіңе түзеткізетін. От міне қандай. Соғысын айтатын ғой Мәмбет ағаның ерекше қасиетін айтып отырғаным. Байжанбай эфирге кіргенде дейді. Байжанбай Сапсиге кеткенде есіктің сыртында тыңдыңдар дейді. Сонда режиссерден Әнуар аға оқып отырған текстің, мәтіннің бір данасын кейде сұрап аламыз. Сонда іштей ағаның оқығанын қайталап отырамыз ғой. Қай жерге өтір, қай жерде нүкте, текстің, мәтіннің қай жерінде дауысын құбылтты. Ашуланатын жерінде ашуланды. Болмаса кейдің жерінде кейді. Қабақ түйетін жерінде қабақ түйді. Бір мезетте жадырап шығады. Ой, жаным-ау деп. Рахат. Соны іштей қайталап, оңашада өзімізбен өзіміз оқитынбыз. Бұл өмір мектебі. Бұл дикторлық машық. Дикторлыққа өзіңді өзің тәрбиелеу. Аға, енді осындай зор дауыстың иесі болудың құпиясы неде? Арнайы бір жаттығулар жасайсыз ба күнделікті? Бір-екі тәсілмен бөлісіп жіберсеңіз. Ой, жаным, ондай тәсіл деген қайдан болсын? Енді оның ешқандай құпиясы жоқ. Көбінесе тынсалғанда микрофон алдында білінбейтіндей. Терең ауаны ішке алып, бірте-бірте ішпен демалуды. Сонда өзі тыныс алғаныңды білінбейді. Ондай өзімдік мәнерлерім өзімше бар, енді оны тым жари етіп жатқан жоқ. Енді аға, жалпы адамның сөйлеу үшінде даусының жағымды болғаны жақсы ғой, тыңдата білу үшін. Жалпы енді баланың даусын қанша жасынан бастап қою керек деп ойлайсыз? Олың тәрбиеге байланысты. Баланы неғұрлым тілі шыққаннан бастап. Тілі шыққаныңыз не? Бала бесікте жатқандық. Әлдеймен. Әлдеймен үйреткен жақсы. Қоршаған ортаға байланысты. Орыс керіс те әсер етеді. Бір-біріне қатты зекіп те әсер етеді. Не ғұрлым биязы болған. Не ғұрлым тәрбиелі болған. Не ғұрлым бір-біріне жылы сөйлеген. Не ғұрлым бір-бірін аялаған сезім керек. Аялаудан айырылып қалдық. Мейірімділіктен қашықтап барамыз барған сайын. Қарапайымдылық барған сайын қалып барады. Бұл қазақтың бойындағы ең асыл қасиеттер болады. Аға, енді отбасыңызға оралайықшы. Үйдегі жеңгеміз кім, балаларыңыз кім, қай салада, сіздің жолды қуғаны бар ма, дауыстары қандай? Жалпы дауыс деген ол жаңағы ұрпақтан ұрпаққа беріле ме екен? Соңғы сұрақтан бастайық. Берілетін сияқты. Енді бір баласына болмаса дағы өзінің ұл қызынан болмаса дағы қан қуалап немересіне мекен, кейінгі буында мекен бұтақтап барып қонатын сияқты. Бар ма ондай? Менің бір ұл екі қызым бар. Немерелер өсіп келеді. Соның ішінде Ернар деген бір немере бар. Мектепті орысша бітірді. Биыл грантпен оқуға түсіп жатыр. Орысша, ағылшынша, қазақшадан жақсы сөйлейді. Бірақ қазір кішкене тілін сындырып жатырмын. Сондайында оның
мен үйретпеген, бірақ табиғат берген ішкі дауыс бар. Мына көкірек дауыс. Оны мен өзім ғана емес, мектептегі мұғалімдер байқапты. Ернар, у тебя голос хороший, деп айтты, дейді бір күні. Сонан кейін немерем айтқан ғой, у меня дед диктором казахского радио работает. Алма мұғалімдері сонан бастап маған дейді, басқа құрметпен қарай бастады, дейді. О, диктордың немересі деп. Мені білмейді. Даусыңызды біледі. Кім біледі? Ол басқа мектеп, орыс мұғалімдері қазақша онда құлақ қояды деп айта алмаймын. Бірақ баламның даусынан соған мен сүйсіндім. Оны өзіме де айтқам. Ернар, сен болашақта диктор болмай қой. Бірақ даус міндеттерді керек. Мынандай дүниені оқу, сен ағылшынша, орысша, қазақша бірдей сайрап тұрсаң, менің арманым болмас еді. Соған бір үйде кішкентай студия жасап, соған кейде оқытып қоям, бірақ әлі толықсынған жоқ. Соған келе жатыр. Тауба. Ал бәйбішеме келсек, екеміз бала кезден бірге оқыдық. Көріп тұрды. Қалдық ма? Көршінің қызы ғой, жоқ. Мен өзің туып өскен жерім Алакөл ауданы. Алакөл ауданының бұрын Үйгентас ауданы болған Андреевка Қабанбай. Қабанбайдың ар жағында Төңкөріс деген кішкентай ауыл бар. Атақты Әнуар Әлімжан ағамыздың Қарлығаш деген ауылында бір екі төбенің астында. Атақты алаш қайраткері Мұхамеджан Тынышбаевтың табаны тиген елді мекен. Сол жерде туып өстім. Сол жерде Жылан деген аржанда ауыл бар. Сол жерде 10 жылдық мектепті бітірдім. Мектептен кейін қапалда оқыдым. Оны бітіргеннен кейін 7-8 ай Саратов совхозында мал санитары болып істедім. Одан армияға кеттім. Армия деген осында. Міне өмір жолым осындай. Үйдегі жеңгеміз Алакөлдікі. Бір мектепте бір ауылдың қызы аты Айтжамал. Таңертең сабаққа бара жатқанда бізден екі үй жоғары тұрды, қолтықтасып бірге кетеміз. Сабақтан қайтқанда бірге қайтатынбыз. Сөйтіп өстік. Мына құшағым жазылмай әлі келе жатырмыз. Жарты ғасырдай боқ болды. Тауба. Үйленгенімізге. Ол кісі қай салады? Ол кісінің негізгі мамандығы тігінші. Қазір зейнеткер, немерелерім бағып, мені бағып, қасқа бағыма қарап үйде отырады. Өмірлік қағидаңызды, ұстанымыңызды білсек. Өмірлік қағидам қашанда адал болу. Бірінші, бүгін мен сіздерге сұхбат беріп отырмын ғой, мамандығым бойынша айтайыншы. Өзімнің жаным сүйген, бала кезден армандамасамдағы тағдыр маңдайыма жазған дикторлық өнерге шама шарқымша, хал қадірімше адал болуға тырыстым. Оқып отырған мәтіндерімнің әр сөзіне ой жіберіп, сол сөздің астарында бір алтын көмбе жатқандай үңілуге тырыстым. Байсал тартқан шағында алдыңдағы мәтінге бұрынғыдан да терең зер салуға тырысасың. Оның кейін өзім көп есеп беретін болдым осы күні. Кеше не істедім, бүгін не істедім. Түсініктіға рахмет. Бүгін бізге арнай уақытыңызды бөліп, жүрек сөзіңізбен бөлісіп, бар сырыңызды ақтарғаныңыз үшін, армандарыңызбен, жоспарларыңызбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз сізге. Енді сізбен сұхбаттасу барысында нағыз бір елін сүйген қазақтың жаңағы болмысын байқадым. Сол болмысыңыздан таймаңыз, болмысыңыз бұзылмасын. Әрдайым аман болыңыз. Бар арман тілегіңіздің орындалуын тілеймін. Рахмет. Рахмет өздеріңізге де, Жетісу телеарнасының барлық қызметкерлеріне, бауырларыма, қарындастарыма. Мені
ұмытпай Алматыда Манжан деген ағамыз бар деп Алматыға келіп, арнай хабар ұйымдастырған сіздерге де рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Журналистика саласында, ақпарат саласында жұлдыздарыңыз жоғарыдан жанып, тек қана творчестволық табыс тілеймін. Әумин аға. Аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік. Аманжан Еңсебайұлы Серіков 1958 жылы Алматы облысы Алакөл ауданындағы Төңкеріс ауылында дүниеге келген. Қазақ радиосының дикторы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері.